Маңғыстауда су тұшыту зауытының құрылысы басталды. Жоба мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Жаңаөзен қаласында су тапшылығын түбегейлі жою мақсатында қолға алынды. Зауыт теңіз суын тұшытып, тәулігіне 50 мың текше метр тіршілік нәрін өндірмек. Жаңа зауыт кендірлі демалыс аймағындағы тоқмақ жерінде орналасқан. Құрылыс жұмыстарына 240 адам жұмылдырылады. Ал кәсіпорын іске қосылғанда 100-ден астам тұрғын тұрақты жұмыс істейді деп жоспарланған. Стратегиялық маңызды жоба туризмді кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығын дамытуға ықпал етпек. Жоба президент тапсырмасымен іске асырылатын болады. Бұл жоба екі кезеңнен тұрады. Біріншісі бұл жаңағы инфрақұрылым салу. Оған біз өзіміздің Жаңаөзен қаласында орналасқан сервистік мекемелерді тартатын боламыз. Сонымен қатар екінші бөлігі бұл жаңағы су тұшыту зауыты өзі басқаратын Метита деген ірі компания. Бұл да бірнеше осындай жобаларды іске асырған. Қазір жаңаөзендіктер Қиғаш өзенінен жайық суын тасымалдау арқылы Астрахань Маңғыстау су құбырымен жеткізілген ауыз суды тұтынып отыр. Оны Атырау мен Маңғыстаудың бірқатар елді мекені пайдаланғандықтан суға сұраныс жоғары. Жаз кезінде су жетіспейді. Біз су келген кезінде су жинақтап аламыз. Келесі су келгенше соны күтеміз. Халқымыздың бір аңсаған арманы еді, жете алмай жатқан осы көп бірнеше жылдардан бері. Ал енді сол бүгін сәтіне түсіп бүгін үлкен бір жұмыс басталып жатыр. Жобаның құрылысы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының жеке қаражаты есебінен қаржыландырылады. Ал құрылыс жұмыстарын келесі жылдың соңында аяқтау жоспарланған. Компания бұған қоса Астрахань Маңғыстау магистральды су құбырын күрделі жөндеуден өткізіп жатыр. Ол жоба биыл пайдалануға берілмек. Аягөз Оралбайқызы, Зербай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы.